Костанай облысы Амангелді ауданындағы Жданов атындағы колхозда 1954 жылы Омар Ақсақалдың шаңырағында Жұмабек Кенжалин дүниеге келді. Арғатасы Кенжалы Жалмағанбетұлы арапша хат таныған, қарапайым, кішіні бауырына тартып, ел сөзін тыңдайтын, ақыл бере алатын еңбекшіл, бір сөзді қажырлы адам болса, әкесі Омар Кенжалыұлы Ұлы Отан соғысының ардагері. Білімді, мәдениетті, жанында жүрегіде жомарт, бүкіл тұлғасының өн бойы адалдық пен тазалыққа тұнып тұрған, тура сөйлеп, тура жүріп үйренген, табиғатынан көп сөйлей бермейтін азамат еді. Анасы Ұлмекен Төленқызы 14 құрсақ көтерген батыр ана, жақын жұрағатқа мейірімді, ешбір адамға көңілі қалатындай сөз айтпаған, қазақтың бүкіл ізгі тәрбиесін бойына сіңірген, көңілі көсем жан болған. Жасынан үлгілі тәрбие көріп өнеге алған бала Жұмабек оқу ғылымға құштар болып өсті. Бала жастан қолына қалам алып, 13 жасында балалар басылымы «Қазақ пионері» газетіне «Тырнақ алды» мақаласын жариялады. 1971 жылы Арқалық ауданындағы қайыңды орта мектебін үздік бітірген Жұмабек жастайынан үлкен жұмыстарға ерте араласып, қажымай талмай ізденіп, алдына мақсат қойып, соны ісімен дәлелдей білді. Кәмелеттік жасқа толған соң әскери шақырылым келіп, КСРО қарулы күштері саласында әскери борышын өтеп қайтты. Екі жылда оң мен солын таныған Жұмабек әскерден оралған бойда біраз уақыт колхоз шаруашылығында түрлі қызметтердің тізгінін ұстады. Іскерлігі біліктілігін шыңдап, туған ауылының көркеюіне өз үлесін қосты. Бертінгеле университет қабырғасында оқып жүргенде де кәсіподақ ұйымын басқарып, үздік оқып, лениндік стипендиат атанды. Қоғамдық жұмысқа белсене араласып, сол кездің өзінде Алматы қалалық кеңесінің депутаты болды. Жұмабек Омарұлы 1981 жылы Киров атындағы Қазақ мемлекеттік университетін аяқтап, Социалистік Қазақстан газетіне тілші, кейін бөлім меңгерушісі, Зерде журналында жауапты хатшы, бас редактордың міндетін атқарушы, Халық кеңесі газеті бас редактордың орынбасары, кейін редакторы болды. Ақиқат журналының бас редакторы, Қазақ әдебиеті газетінің бас редакторы қызметтерін атқарды. Сабырлы мәдениетті, адамгершілігі жоғары Жұмабек ұжым ішінде бірліктің, ұйымшыл іскерліктің үлгісін көрсетіп, әрдайым жақсылыққа бас көз болып жүрушеді деп ескалады академик Досмұхамед Кішібеков. Жасынан еңбекқор, ізденімпаз жаңашыл Жұмабек Кенжалин үнемі ана шаруан істесем, мына тіршілікті тындырсам деп жүретін. 1999 жылдан 2006 жылға дейін Қазақ газеттері Ашық акционерлік қоғамының президенті, бас редакторы, 2006 жылдан 2009 жылдар аралығында Ақиқат ұлттық қоғамдық саяси журналының бас редакторы қызметінде, 2009 жылдан өмірінің соңына дейін Қазақ газеттері жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры, редакторлар кеңесінің төрағасы болды. Жұмабек Кенжалин жаратылысынан кішіге қамқор, үлкенге ізетті. Қарапайым адам ретінде әріптестерімен достарының сый құрметіне бөленіп, әр қайсының жүрегінен өзіндік орнын таба білген жан. Ініге деген сағынышын жазушы Нұрлан Оразалин былай деп ескалады. Жұмабектің бойындағы бекзаттық ұстамдылыққа сүйсінбеу мүмкін емес. Артық әңгімеге уақытын өлтірмейтін, бейқамдық пен бейауыздылықты жақтырмайтын нағыз ақсүйек бітімді сирек жаратылыс иесі. Аз сөйлеп, көп сындырып жүретін Жұмабек Омарұлы қазақ журналистикасындағы көшбасшы қаламгерлердің бірі, белсенді қайраткер, танымал журналист, көсем сөзші. Желкілдеп өскен құрақтай, шындықты шырақ етіп ұстаңыз, ұлт рухын ұлықтаған ұрпақпыз, саяси менеджмент және баспасөздің жұртшылықпен байланыс мәселелері, ер жәуке мінбеген мен алтын таққа, қалам қанаты, ел жандылық мұраты және баспасөз беделі деп аталатын кітаптардың ғылыми публицистикалық еңбек зерттеулері авторы. Саяси ғылымдарының кандидаты профессор, Қазақстан жазушылар одағы басқармасының мүшесі, журналистика саласындағы қажырлы еңбек үшін құрмет орденімен, ТМД парламенттік ассамблеясының баспасөзді және ақпаратты дамытқан үшін белгісімен марапатталған, президент сыйлығының, Қазақстан Республикасы бақ саласындағы сыйлығының және Қазақстан журналистер одағы сыйлығының лауреаты. Қазақстан журналистер академиясының академигі, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері және Қазақстан журналистикасының қайраткері. Бойында тектілік пен туабытты кіршіксіз тазалықтың белгісі бар. Кеңпейілдік пен ашық жарқын мінезінен танбай өткен Жұмабек Кенжалин өз кәсібіне адал берілген халқының ұлт жанды ұлдарының бірі. Бүкіл саналы ғұмырын елдіктің жолын арнап, еліне шын жанашыр бола білді.
Жумабек Омарылы өмірлік жан-жары Әлеме Абдрахманғыз екеуі 40 жыл бір шаңырақ астында өмірдің қиындығымен қызығын бірге бөлісіп, жарасымды ғұмыр кешті. Дастан Жандос есімді ұлдарды тәрбиелеп, абзал азамат етіп өсірді. Лауламен санадай немерелерінің шаттығына бөленді. Жазмыштан озмыш жоқ, жаны жайсаң жақсағаның жатқан жері жарық, жаны жанатта болсын. Артында қалған жарына, балаларына, немерелеріне жақсылық тілейміз. Орнында бар оңалар демекші, Жұмабек Омарұлы Кенжалиннің ұрпақтары тұрғанда есімі мәңгілік ұмытылмайды. Менің әкем, менің әкем.